Sabır menen tözümnün kalıbısın Ramazan. 11 ayda oralgan sağınışım Ramazan. Jürektegi imanım kavuz aşkan Ramazan. Jaksılar men bas kosup ağız aşkan. Orazan kabıl bolsun ustağan jan. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Oysunlar aman izin yetsinler ma. Orazan kabıl bolsun ustağan jan. Maksat ağa, jalpı oraza jet atasından musulman bolıp bile jatkan kazaktan kayşanırada jat emes. Jalpı osu oraza kulşuluğu turasında, Ramazan ayı turasında jalpı oraza degen oğun men kajastan beri tansız ağa. Esinizde var mı? Bala kezden de ajilerimizden estip otıratınız orazanın. Bırak en men orazanın ustağanım, sol 2000 yılların basından bastap orazanın ustap jürümiz. Allah tağala aytı o, kuldarım özünün 5 parızlarının barlığın өзі үшін жасайды. Берген қайыр садақа зекеті де өзі үшін, баратын қажылығы да өзі үшін, иманын да өзі үшін келтіреді. Бірақ бір ғана нәрсені мен үшін жасайды, оның сыйлығын мен ғана беремін, бұл ұстайтын 30 күн оразасыдыр. Мақсатаға жақында ғана бір мемлекеттік тілде сөйлейтін мемлекет қызметкерлерінің арасында бір бейресми ма бір рейтинг жарияланды. Сол рейтингте бірінші қатарынан өзіңіздің есіміңізді оқып қуанып қалдық. Өзіміздің мемлекеттік тілмен ақ осындай биікке шығуға болатындығын бір дәлелдеп жүрсіз. Үздік ондықты ең алғашқы алға бір шыққан жеңімпаз ретінде өз қазақ тілінің ахуалы жайында айта өтсеңіз. Ол рейтингті мен өзім соңынан көрдім. Жігіттер звондап жатыр, осындай рейтинг болыпты деп. Енді бұл менің ойымша Қазақстанның апта газеттің жасаған рейтингісі болу керек. Енді жалпы жеке менің көзқарасым қалай енді? Мүмкін бір ептестірген сөзіміз үшін ғана берген шығар. Бірақ енді ол жерлерде отырған қазақтың не дейді, қарағай мүйіз аптал азаматтары, оның барлығынан алдынан шығу енді әрине мәртебе деп мен ойлаймын. Бірақ мен ол азаматтар сияқты елге әлі еңбегім сіңген жоқ. Біріншіден. Сондықтан енді маған ел мүмкін сондай азаматтар сияқты болашақ елге еңбек сіңсін, халыққа қызмет етсін, халықтың тіліне, мәдениетіне, дәстүріне, дініне елге қызметсін деп бір орысша айтқанда аванспен берген мүмкін атақ шығар деп мен қабылдадым. Сондықтан елдің бағасы солардай бол, солардай талпын. Мақсат міне осындай саған мүмкіндік берсе, болса, соның еңбегін ақта деген деп қана қабылдадым мен. Жақында тағы бір жаңалық естідік аға. Мынау Қазақ күресі федерациясының Астана қалалық филиалының президенті болып тағайындалыпсыз. Құттықтаймыз. Енді өзіңіздің тұлғаңызға қарап тұрып, сізді күреспет деп ешкім айта алмайтын шығар. Күреске қатысы жоқ деп те ешкімнің айтуға ауыз бармайды. Осы қазақ күресінің әлемдік қазір мына додаларға, мына дзюдо сияқты мына олимпиадалық спорт түрлеріне кіруге үлкен жұмыстар жасалып жатыр. Әлемдік додалар өткізіліп жатыр. Тіпті осы қазақ күресімен әлемдегі ең-ең деген балуандар айналысып қазір үлесін қосып жатыр. Осыған Астана қаласындағы бетбұрыстар қалай болып отыр? Жаңа қызметіңіз жайлы ақпарат беретсіңіз. Енді мен енді күреспедім деп айта алмаймын. Бала кезден күрестік, бірақ сол бала кездерде өте өзіміз өз жастарымыздан салмағымыз үлкен болды ма? Сол кездерде біз өзі мен өзі сол кездерде көп жерде күреспе алған емес. Мен енді бір 10 жас, 15 жас деген үлкендермен күресетінмін. Сосын өмір жеңіл қола береді дедім. Ол енді шындық. Содан енді бала кезде сонда күрескенменде қатты жетістіктерге біз жете алмадық. Бірақ енді кейін мысалы армияға әскер қатарында болғаннан кейін өз бағы ашылады ғой адамның. Сол кездерде күресіп, біраз орындарға жетіп жүрдік. Күрестің жалпы менің өмірімде маған берген көмегі орасан зор. Себебі өзі күрескен адам, жалпы спортпен айналысқан адам кез келген жерде жүз жарқын жүреді ғой. Әскерде болсын, көшеде болсын, жігіттердің арасында болсын. Сондықтан сондай бір жетістіктер бар. Мен өзім халықаралық дәрежедегі самбодан дзюдодан спорт шеберімін. Енді одан кейін өткенде менің өзімнің бас тренерім болған, кезінде осы әскерден кейінгі Ғалым Құлекешев деген арқалы азамат бар осы. Сол кісі келіп, мына қазір енді осы Астана қаласының Қазақ күресі федерациясының президенті болсаң деп ұсыныс берді. Сөйтіп тренерлердің бас қосуымен мені соған сайлады қазір. Жалпы күрес дегеніміздің өзі мұсылманшылыққа байланыстыратын болсақ, бұл пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллямның сүннеті. Ол жерде бокс емес, кикбокс емес деген сияқты. Бұл кәдімгі таза күрес. Бұл пайғамбарымыздың сүннеті. Оның ар жағындағы ғибраты күрес деген нәрсе не? Өмірдің өзі күрес қой. Өмірдің өзі күрес. Егер сен күреспен айналатын болсаң, сенің денең ширақ болады. Өмірді түсіне бастайсың.
денен ширақ болған адамның рухы, тәні ширақ болған адамның жаны ширақ, жаны ширақ болған адамның рухы ширақ деп мен айтар едім. Мысалға қазір соңғы кездерде қарап отсаңыз, мына Кавказ халықтарына қарап отсаңыз, еңбектеген баласынан еңкейген кәрісіне дейін барлығы осы күреспен айналысады. Олардың да әлемге атын шығарып отқан күрес. Кавказ халқы дейтін болатын болсақ, бір үлкен рухты біз елестетеміз. Жігіттер жаңа қапсағай денелі, жігіттері жаңа мойны білек дейді, мойны жұмыр, жауырына қақпақтай жігіттер деп елестетеміз. Ал біздің қазақ даласында да сондай болған, ал қазірдің өзінде де ол бар. Сондықтан енді осы қазақ күресінің даңқын асыруға мен енді үлкен үлес қосам деген мен ойдамын. Бұның енді қазір басын жастап кеттік. Өзі Қажымұқан деген үлкен қазір журнал шығарғымыз қып жатыр. Өзінің сайты дайындалып жатыр. Сосын енді бісмілләсі, қазір мен енді өзім құқық қорғау органдарында қызмет атқарғаннан кейін республикалық құқық қорғау органдарындағы үлкен кубоктар қазір жүргізіледі. Оның жүр қазір жобасы сызылып дайындалып қалды. Құқық қорғаушылардың балуан болуы шарт қой деген. Иә, балуан болуы міндетті түрде. Қазір енді бас прокурордың атындағы үлкен кубок болады, ол прокуратураның арасында, одан соң ішкі істер қызметкерлерінің арасында, сосын ұлттық қауіпсіздік комитетінің арасында, одан соң мына қорғаныс саласындағы осыларда жеке-жеке біз өткізуіміз керек. Үлкен дәстүр, президенттің атында өтеді, муфтидің атында өтеді, осылай. Солардың барлығы әр органдарда, мемлекеттік органдарда, құқық қорғау органдарында өткізіп, жылдың соңында солардың барлығын жинап, елбасының атындағы үлкен кубок жасағымыз келіп отыр. Бұның барлығы жоспар жасалып жатыр, дайындалып қалды. Енді осы алдымыздағы айдан бастап біз іске кірісіп, басшылармен келіссөз жүргіземіз. Күрес деген нәрсе не? Енді қазақтың күреспейтін жігіті жоқ. Қазақ елі рухы мықты халық қой, сондықтан осы күрес саласын жандандырсақ деген ойдамыз. Мысалға біздің ана өзімнің туған жерімде Берікбол деген біздің ағайымыз болды, әлі оқысы бар. Бұл енді нағыз күрестің фанаты. Сонда кішкентай ауылдан талай чемпиондарды оқысы алып шықты. Тәрбиелеп шығарды. Жақыпов Бақытжан, Жұмабаев Бауыржан деген жігіттер бар. Мысалға оқысылар, ол енді біздің менің ағаларым. Олар мен үлгі тұтамын. Сонда керемет күресіп, республика дәрежесінде жүлделі орын алып жүрген кішкентай ауылдан шыққан балалар еді. Сондықтан қазір осы күресті қайтадан қолға алып, дамытып, ел мен халыққа қызмет еткізсек деген ойдамыз. Енді өздеріңіз білесіздер, өткенде кішкентай бір Қазақстан барысы деген кішкентай шара қазір ауқымды дүниеге айналды. Қазақстан барысы, Евразия барысы, әлем барысы болам деген қазақтың кішкентай жігіттерінен бастап, жаңағы жауырын қақпақта жігіттеріне барамысы барлығы спортпен айналысуға жол ашылды. Енді ар жағындағы енді сыйлығы да ауқымды өте. Бір жағынан тәнін тәрбиелейді, рухын, жанын тәрбиелейді. Екіншіден енді дені сау жігіт қай кезде де елге керек қой. Әлбетте. Ендігі сұрақты Айнұр жеңешемізге бағыттасақ, енді ағамыздың шаңырағынан қонақ арылмайтынын бұрыннан білеміз. Енді ағамыз осы аяқ астынан осы қонақ жай болып кетті ме, әлде сіз білген кезде қалай еді? Осы жайды кішкене айтып берсеңіз. Шаңырақ көтергенімізге 15-16 жыл болған екен. Сол мәкең, сол мәкең. Күндіз болсын, түнде болсын. Қонағы өзімен бірге келіп жатады. Жаңағы айтатын несі, Айнұр әр уақытта мен қонақпен келген кезде жаңағыдай қабағыңды күліп қарсы ал деп жатады. Қонақ күтудің өзі бір тәрбиелік мәні, мағынасы бар деп ойлаймын. Мәкең енді қазір өте жұмыспенен қарбалас жүреді. Кешкі тамақты, азанғы шайды балалармен бірге ішеді екен деп, сол кездің өзінде жаңағы арасында қонақпенен қатарласып нетіп жатамыз. Балалар да үйренген әбден соған, кейде мәкең командировкаға кеткенде өзіміз қалғанда, мама бүгін өзіміз ақ тамақ жейміз бе деп күліп жатады, айтып жатады ғой. Жаңағы қазір мына соңғы кезде ұлттық код туралы елде сондай бір жақсы әңгімелер болып жатыр. Мен ойлаймын, осы ұлттық кодтың да бір несі шаңырақта қонақ күтілу. Үйде әйел кісінің орамалмен жүруі, иіліп сәлем салуы, бұлардың барлығы енді шыққан тегіне қарап баға беріп жатасың. Үйге қонақ келген кезде сонымен мысалы қазіргі жастардың көбісі орамал тартудан, сәлем салудан қашып жатады. Шамамның келгенше жиналған жерде, жаңа қонақта отырған кезде айтып жүрем, орамал тарту бұл әйелдің бағы.
Бұл да бір мысалы тектіліктің, көргенділіктің, мысалы қазір біздің қазаққа жетпей жатқан жағы деп ойлаймын. Осындай қарапайым, әркім өзінің қолынан келетін істі қосып жатса, бұл да бір кішкентай теңізге тамшы болғанменен әйтеуір балалардың бойына сіңіп жатады. Осы көрген істеп жатады. Балалармен бірге подъезге шыққан кезде жаңағы жатқан қоқысты, қағазды бірдеңкені алып жүреді. Уже балалар соған дағдыланған. Әкесіз шығып бара жатса да, сондай жаңағы қағаздар нелер көріп жатса, іспен үлгі болып, иә, осындай жаңағыдай тазалық отанның отбасынан басталады деп жатады. Әркім өзінің отбасында осындай ең кіші жаңағыдай қолынан келетін нәрселерді істеп жатса, нұр үстіне нұр болады. Бұл да балаларға болашақта жаңағы бойына сіңіп көрген істеп жататын еді деп ойлаймын. Бәрекелді. Ал жеңеше, мына әңгімеңізге тәнті болып отырмыз. Мына қырғыз ағайындарда сөз бар екен. Манастың Манас болуғаны қанекейдің арқасы ғой деп білетін. Шынымен де азаматтың сырттағы беделі, оның ішіндегі үйдің ішіндегі ұйытқысы әйелге кеп тіреліп, әйелге байланысты болады екен. Мына ата көрген оқ жонар, шеше көрген томпішер дейді. Сол ұл мен қыздың тәрбиесінде ананың рөлі қыз тәрбиесінде басым болады екен. Жалпы қыз тәрбиесінде жөнінде ойыңызды айта кетсеңіз. Қыздың тәрбиесі айтып жатады ғой, атам қазақ қызға 40 үйден тыю деп. Бұл енді қыз тәрбиелеу өте сондай бір өте нәзік, өте жауапты. Қызды тәрбиелеу өзінің ерекшеліктері, қиындықтары болатын. Осы кішкене қызым бой жеткелі сезініп жүрмін. Әуел баста Алла Тағала адамды жаратқан кезде әйел кісіні еркек кісіден бір саты төмен қылып жаратқан екен. Ең алдымен осыны қыздарымызға ұғындырып өсірсек деп ойлаймын. Мына қазіргі қоғамда отбасылық кекілжіңнің көбі кейде сенің екеуміздің құқығымыз бірде деп жатады әйелдер. Соны қателеседі. Қателескенін осы бала күннен ұғынып, ана еркек кісінің өзінен бір саты жоғары екенін қыз бала сезініп өсу керек сияқты. Алла Тағала қызды жаратқан кезде екі міндет қояды екен алдына. Ұрпақ әкелу, өрбіту, сосын күйеуіне қызмет қылу. Міне осы екі қасиетті қыздың бойына бала күннен сіңіріп өсірсек, жаңағы тектілік деген қоғамға жаңағы өзінің ерінің өзінің жаңағы отағасының орнын қоғамдағы сезіндіру мысалы қыз балаға бала күннен тәрбиелеп жеткізу керек сияқты. Күйеуінің разылығын алған адамға жәннәтің жетесігі ашық деп жатады. Осындай жаңағы үйде отбасында берілетін тәрбиелерді бала күннен сіңіп өссе қоғамда ол қыз бала өзінің орнын табады деп ойлаймын. Мақсат аға, мынау біздің күнтізбемізде жыл 12 айда қаншама мерекелер бар, мейрамдар бар, мемлекетіміз бекіткен, жалпы адамзат өзіне бекіткен мерекелер бар. Сол мейрамдарды қарап отыратын болсақ, көпшілігі бізге былай көңіл көтеру сияқты болғанмен, көбіне бір шығындармен, әртүрлі дене жарақаттарымен немесе адам шығынымен келетін мерекелер екенін білеміз. Өзіңіз енді құқық қорғау саласында жұмыс жасайсыз, статистиканың барлығын білесіз. Ораза айында көптеген ғалымдар айтады, ораза айында немесе қадір түнінде керісінше осы ізгілікке, мейірімділікке қарай адамдардың бой алдырады, адамдар соған бір іштей бір рухани дайындалады дейді. Осының бір себебі неде деп ойлап көрдіңіз бе? Статистикаға қарасақ, салыстырмалы түрде әлемде осы оразаның кезінде қылмыс күрт төмендейтіні ол рас екен. Әлемдік сезге. Әлемде де. Оған ғалымдар да оны дәлелдеп отыр. Мен оның ар жағын менен тағы да дінмен байланыстырамын. Себебі неге? Біздің шариғатымызда айтпақшы, ораза басталғаннан бері 7 тозақтың есігі жабылып, бүкіл шайтандар кісенделіп, 8 жұмақтың есігі өз есіктерін айқара ашады демей ме? Сондықтан енді шайтан кісенделгеннен кейін азғыратын да адам жоқ шығар. Өз нәпсісін тиген адамдар әрине жамандыққа бой алдырмайды. Әрине олар жаңағы қылмыстың азаятынын да сондықтан. Сондықтан енді бұл бұның да бір оразаның ғибраты да, мұғжизасы да, кереметі де осында емес пе? Шындап келген кезде. Шынымен біздің Қазақстанның өзінде де, енді біз мұсылман еліміз, шынында да күрт салыстырмалы түрде, сол осы айларда қадір түнінде өте салыстырмалы түрде өте азаятын рас екен. Сол оның кереметі тек 30 күн ұстаған оразада. Мысалы қарның тойып жүрген кезде кей кезде жаның жабырқап жүреді. Ал енді қанша аш болсаң да,
оразаның күнінде сондай бір керемет рухпен жүресің. Жанның азығы, иә? Жанның азығы. Шынымен ғой, бүкіл нәрсе дүниенің барлығы тек тамақта тұрған жоқ қой. Не дейді, кей адамдар тамақ ішу үшін ғана өмір сүреді дейді. Біреулер өмір сүру үшін тамақтанады дейді. Сондықтан мұсылманның алға қойған мақсаты өмір сүру үшін аздап тамақтану. Оразан қабыл болсын ұстаған жан. Ораза ұстаған мұсылман адамның қос қуанышы болады екен. Біріншісі ауыз ашқанда, екіншісі ахиретте Алланың жүзін көргенде. Алла елімізге, жұртымызға, барша мұсылмандарға осы қос дүниедегі қос қуанышты да көруді нәсіп етсін. Ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын.